Эфирде бірінші қарағанда телеарнасының жаналықтар қызметі күннің басты жаналықтарымен Мирамгүл Салқынбаева. Армысыздар, тілшілер дайындаған жаналықтармен таныс болыңыздар. Қарағанды облысының Екатеринбург-Алматы тас жолында ДАВ жүк көлігінің жүргізуші 3 тәулік бойы жәрдем күтті. Жылы жерге кіргізіп, техникалық көмек көрсетілді. Бүгін облыстық сотта регрессшілдердің ісі қарастырылды. Что исковая давность по этой статье не распространяется на возмещение вреда преступления, но удовлетворяется за 3 года. Аудан әкімдері халық алдында есеп берді. Облыстық сотта төлемақыға қолдары жетпей жүрген регрессшілдердің ісі қаралды. Еске сала кетсек, жұмыс берушінің кесірінен мүгедек атанған экс-кеншілер өздеріне тиісті өтемақыларын осымен 3 жылдан бері ала алмай жүр. Олар қаншама сот пен құзырлы органдардың табалдырығын тоздырғанмен ешқандай нәтиже шығар емес. ArcelorMittal Теміртау өндірісінің бұрынғы кеншілері кезектірет шағымдарын айтты. Бірі мүгедектігіне байланысты өтемақысына қол жеткізе алмаса, кейбірі толық есеп айырса алмай жүр. Экс-кенші Владимир Картунов Абай сотының шығарған шешіміне қарсылық білдірді. Олардың 3 жылдан бері тиісті өтемақыларына қолдарының жетпегеніне өкпесі қара қазандай. Что исковая давность по этой статье не распространяется. Бұл заң бойынша жарақат алғанда шағым қабылданбайды. Бірақ 3 жылдық өтемақы төленілуі керек. Соңғы 3 жылда компания маған ештеңе төлеген жоқ. Негізі барлық көлемде төленілуі керек еді. Абай аудандық сотының алғашқы шығарған сот үкімімен келіспеген регрессшілердің шағымы бүгінде өзгеріссіз қалды. 7 августа 2013 года и определение апелляционной судебной коллегии по гражданским и административным делам Карабинского областного суда от 8 октября 2013 года по данному делу оставить без изменения. Әділдіктің соңынан қуған екс-кеншілер бұмен тоқтамаймыз деп ашынады. Қажет болса президент әкімшілігіне дейін жетеміз дейді олар. Талғат Қалиұлы, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, бірінші қараған телеарнасы. Қаржы полициясы Қазақстан азаматтарының шетелдегі террористік қызметті қаржыландыру фактілерін анықтады. Өткен жылы қаржы полициясының қызметкерлері радикалды діни ағымдардың өкілдеріне және олармен сыбайлас тұлғаларға қатысты экономикалық және қаржылық қылмыстарды жасау фактілері бойынша 81 қылмыстық іс қозғады. Олардың 50-і соттың қарауына жіберілді. Оған қоса аталған кезеңде терроризм мен экстремизмді қаржыландыру фактілері бойынша 4 қылмыстық іс қозғалды. Бұл жұмыс ағымдағы жылы жандана түсті. Мәселен, ағымдағы жылғы 16 қаңтарда Қарағанды облысы бойынша қаржы полициясы департаменті 2012-2013 жылдары жалпы мөлшері 600 мыңнан астам теңгені шетелге аудару арқылы террористік қызметті қаржыландырған 3 азаматқа қатысты қылмыстық іс қозғады. Осы жылғы 16 қаңтарда Қарағанды облысы бойынша қаржы полициясы департаменті 2012-2013 жылдары жалпы мөлшері 600 мыңнан астам теңгені шетелге аудару арқылы террористік қызметті қаржыландырған 3 азаматқа қатысты қылмыстық іс қозғалды. Қарағанды облысының Екатеринбург-Алматы тас жолында қалып қойған ДАВ жүк көлігінің жүргізушісі 3 тәулік бойы жәрдем күткен. Молдова Республикасының азаматы төтенше жағдайлар қызметіне хабар бергенмен олардан ешқандай көмек келмегенін айтады. Қазақавтожол мекемесінің мәлімдемесіне сәйкес ағымдағы айдың бір күні Алматы Қостанай Молдова Республикасы бағытына бет алған ДАВ жүк көлігі Екатеринбург-Алматы республикалық маңызы бар тас жолының 1610 шақырымында дизель отыны қатып сынып қалған. Содан бері аталмыш жерде 3 күн бойы тұрған. Оқиға туралы хабар алған кезекші бригадасы шетел азаматын жылыту орнына жеткізіп, қажетті көмек шараларымен қамтамасыз еткен. Жылы жерге кіргізіп, техникалық көмек көрсетілді. Қазіргі жүргізушісі Молдова Республикасының азаматы, жағдайы жақсы, бір қалыпты, ешқандай үсік денесіне алынған жоқ. Бүгін немесе ертен жол сапарын жалғастыруға дайын. Октябрь ауданының әкімі Ержан Темірханов халық алдында өткен жылдың атқарылған жұмыстары жайлы есеп берді. Бұл шараға Майқұдық, Пришахтин, Сұрыптау елді мекендерінің тұрғындары мен ауданның сала басшылары қатысты. Октябрь ауданында 121 миллиардтан астам өндірістік өнімдер өндіріліп,
1370 жаңа жұмыс орны ашылған. Алайда тасада қалып жатқан шаруалардың көптігі халықтың наразылығын тудыруда. Елбасы жолдауындағы Қазақстанның 2050 стратегиясында еліміздің жағдайын көтеру мәселелері жан-жақты қамтылған. Октябрь ауданында индустрияландыру картасы бойынша 15 бағдарлама қалыпты жүзеге асуды. 2013 жылы Жакко Қарағанды мен Қазметиз кәсіпорындарының құрыш арқандар құбыр өндіру сияқты екі жобасы қолданысқа енгізілді. 5 қуатты жоба 2016 жылға дейін қосылуы тиіс. Бүгінгі күнде 17 балалар үйінің тәрбиеленушісі жеке пәтерге ие болды. 5 қабатты 2 жас отбасыларына берілді. 958 әлеуметтік жағдайы төмен жанұяға 10 миллионнан астам теңге бөлінді. Кедейлікпен күресуге 26 миллион теңгеге жуық қаржы қарастырылды. Барлық бөлінген қаражат арнайы бағдарламалар бойынша жұмсалуда. Атқарушы жергілікті билік тиісті жұмыстарды атқарғанымен ел ішінде орындалмай жатқан шаруалар да жетіп артылады. Көпшіліктің шамына тиетін үйреншікті дертке айналған мәселелер де жоқ емес. Сапасыз көліктерде жолақ құнының көтерілуі, су құбырларының жарылуы, қоғамдық тәртіпсіздіктің белең алу сияқты түйінді түйткілдер солайша жалғаса береді. 5-ші күн болды Кремльский көшесінде. Таңда труба жалынды, бірақ ешкім ешқандай көмек түкті көрсетіп жатқан жоқ. Бәрін жақсы қылдырамыз. Нетемдер мен мысал үшін мен екі балам бар, жолдасым жоқ, мен ол ремонтты мен жылда-жылда жасай алмаймын. Закон есть до 11 вечера, до 10 утра, спиртными не торговать. Что за беспредел? Бұл айтылғандардың бәрін қабылдаймыз. Осы жерде сала басшылары отыр. Соларға тапсырма беремін. Сіздер көтерген мәселелермен арнайы айналысады. Тұрғындардың айтуынша құбыр жарылғанда өткен жылы өздері жөндеп алған. Бұрынғы әкім де оларды қадағалауға уәде бергенімен құбырлар бір жылға жетпей жарылатын көрінеді. Жиын барысында мешіт салу мәселесі де көтерілді. Қазір де сметалық құрылыс жұмыстарымен мамандар айналысып жатыр. Қаржы табу көздері де қарастырылуда. Аудан әкімі бәрін өзі бақылауға алатынын айтып, жиналғандарды бір жарылқап тастады. Аңғал шарасыз халық уәдешіл басшының сөзіне тағы сенуден басқа амалы да жоқ. Жаңабек Нарф, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Өткен жыл атқарылған жұмыстармен Қазыбек би ауданының әкімі Рүстем Қабжанов та таныстырды. Аудан басшысы ел алдында дәстүрлі шараға айналған ресми есебін берді. Аталмыш шараға қала әкімі Мирам Смағұлов пен түрлі департамент басшылары да қатысты. Әкімнің жылдығы есебінен жиналған халық шешімін таппаған мәселелердің көптігін алға тартты. Аудан басшысының айтуынша, 2013 жылы біршама істердің беті қайырылды. Көгалдандыру жұмыстары қолға алынып, Эфес Қазақстан компаниясымен бірлесіп, Гоголь юбилейный көшелері абаттандырылды. 118 жанға 20 миллион теңгенің жоғары сомаға әлеуметтік көмек көрсетілді. Сәбит Мұқанов көшесінде 32 миллион теңгеге жаяу жүргіншілерге соқпақ салынды. Аудан әкімі аппаратының барлық қызметі қала халқының өмірін жақсарту мен тіршілік барысында туындайтын сұрақтарды шешуге бағыт алады. Осы сұрақтар лайықты шешімін табу үшін аудан тұрғандары өздерін барлық күш жігерлері мен білдермен аймай жұмсайды деп сенемін. Қала тұрғындары аудан әкімінің есебін тыңдаған соң сұрақтарды жаудырды. Үйдің кезегінде тұрған бір ақсақал 12-ші орыннан белгісіз себептермен 18-ші орынға бірақ шегерілген. Әлеуметтік көмек сұраған қариялар, үйге қол жетпей жүрген жандар, жаздың күнгі жолдың сапасыздығы, қоғамдық көліктердің қызметінің төмендігі осы мәселелердің барлығы біздің қандай қоғамда тұрып жатқанымызды дәлелдеп берді. Полежанова, нет автобуса. Почему? Хочу я это услышать от вас конкретно. Потому что вы меняетесь каждый год. А ситуация не меняется вообще нигде. Посмотрите, вы, значит, там определили, что у нас столько-то частных домов. Скажите, а что дальше? Вы, какие прекрасные снимки центра города у вас. А кто занимается частным сектором? Вы, сейчас вообще государственных домов нет, 9%. Вся деятельность аппарата Акима района будет направлена на улучшение жизни наших сограждан. Әкім аппараты сіздердің айтқандарыңыздың барлығын ескереді. Біздер шамамыз келгенше тиімді жолдарын табуға тырысамыз. Сала басшылары да көтерілген мәселелерді текке қалдырмайды деп ойлаймын. Тікелей сұрақтарыңыз болса, қабылдау күндерінде жеке өзіме келіңіздер. Ал халық болса, аудан басшысына кірудің өзі қиямет екенін айтуда. Күнін әзер көріп отырған жандардың ашуын қоздыруға, жолақының қымбаттауы да отқа май құя түскенде әсер етуде. Көпшіліктің айтуынша, іштен шыққан шұбар жыландай атқарушы билік ел жұртымен санасуды қойған. Сондай-ақ, іштен шыққан жаудай шенеуніктер жемқорлықтан көз ашпай, бюджет қаржысында қалағанша жұмсайды. Алайда аудан әкімі барлық жұмыстар заң аясында атқарылып жатқанын атап өтті. Жаңабек Нарф, Ғабиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Құрметті көрермен, алда жарнамалы үзіліс көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Кириллық Долина Нанди шайының дәмін татып, рахатқа бөленіңіз. Долина Нанди. Тамаша таңдау сіздің еркіңізде. Төртінші ақпан бүкіл әлемдік қатерлі ісікке қарсы күні. Осы датаға орай облыстық денсаулық сақтау саласының мамандары пресс-конференция өткізді. Онда қатерлі ісік ауруының алдын алу, қалай емдеу керектігі жайында мәселелер қозғалды. Біздің еліміз қатерлі ісік ауруы бойынша соңғы орын алады. Осыған қарамастан жыл сайын Қарағанды аймағында аталмыш дерттен 3,5 мың адам емделеді екен. Олардың 50% емдомдарды уақытында қабылдаса, 30%-ға жуығы дәрігердің көмегіне асқынған кезде жүгінеді екен. Бүгінгі күні қатерлі ісік дүниежүзінде ең күрделі, ең сондай қауіпті нәрсе. Адам затының бәрі өлімі екінші орында тұр. Қатерлісіктен. Дүние жүзіндегі қараған кезде біздің мемлекетіміз Европаға қарағанда, дамыған үлкен халықтарға қарағанда 3-4 есе қатерлісік аз, но соның өзінде де 100 мың халықтың ішінде біздің облысымызда 220-дай қатерлісік пайда болады. Кеншілер шаһарының прокурорлары 450 мыңнан астам заңдылықтың бұзылуын анықтады. Бұл ауқымды жұмыс өткен жылдың қорытынсы болатын. Осы және өзге де атқарылған істері жайында құзырлы орган өкілдері Евней Арыстанұлы Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетінің студенттеріне түсіндірді. Онда елбасының биылғы жылғы халыққа жолдауы да талқыланды. Назарбек Жанғордин болашақ заңгер, ол Қарағанды мемлекеттік университетінің 3-ші курс студенті. Жас азамат прокурорлардың атқарған істерін жіті түсініп, қорытынды ой түйінде білгеріпті. Елбасының заң саласына жүктеген міндеттеріне де қанық қақсайды. Енді тек сот орындаушыларға ғана емес, басқа сала қызметкерлері мамандықтарының қырсырын ашып, тәжірибе алмасса, нұр үстіне нұр болар еді дейді. Жалпы бүгін прокуратура қызметкерлері біздің Қазақстан Республикасының президентіміздің Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың жолдауын бүгін жолдауын бізге жеткізді. Енді басқа да осындай салаларда бізге жеткізе берсе деп. Бүгін өте көптеген мәселе қарастырылды. Прокуратура жайлы туралы, прокуратураның сферасы туралы көп мәселелер қозғады бүгін. Көп нәрсе бізге түйінделді. Прокуратураның басты күш-жігері халықтың сенімі, сондықтан болар өткен жылы шенді сот орындаушылардың көмегімен 670 мыңға жуық азаматтардың құқықтары қалпына келтірілген. Оның ішінде 155 мыңы кәмелетке толмағандар болса, 14 мың мүгедектер мен қарттар үйіндегі қариялар. 735 қылмыстық іс қозғалған соттардың шенімен шешілген осы және өзге де мәселелерді студенттермен кездесуде бас прокурор көмекшісі Гүлзия Рахымжанова баяндады. Ол бұндай санды мәліметтердің жас Тарды дұрыс жолға бағыттауына сенімді, әрине елбасының халыққа жолдауында назардан тыс қалдырмады. 17 қаңтардың осы жылғы біздің Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан халқына жолдауын әділеп жаңағы студенттерге талқылап, түсіндіріп, ойларына жеткізу мақсатымыз сол болды. Біріншіден, екіншіден жаңа қарым-қатынасымыз студенттермен. Енді қазіргі болашағымыз осы студенттерге бәрі қолдарында. Осы секілді кеңеске толы жиындарды Гүлзия Рахымжанова ағымдағы аптада қаламыздың бірнеше жоғары оқу орындары студенттерінің арасында өткізуді жоспарлап отыр. Гүлназия Мерханқызы, Олжас Қаппасов, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
қаламыздың цирк ғимаратының сахнасы уақытша су хаузына айналды. Бұл Қарағанды аймағына келген мәскеулік цирк майталмандарының жаңа бағдарламасына дайындық жұмыстары болып табылады. Судағы цирк деп аталатын жоба су жануарлармен әуе акробаттарының үйлесімімен құрылған лазерлі шоу болып табылады. Ресейлік қонақтардың қаламызға қоныстанулармен алғашқы дайындық жұмыстармен тілшіміз танысып қайтты. Бұл дайындық жұмыстарының қиын әрі қауіпті кезені. Суға лазер сәулезін түсіретін мына бір темір құрылысының салмағы бірнеше тонна тартады. Сол себепті оны цирк ғимаратының күмбезіне көтеру үлкен ептілікпен жауапкершілікті қажет етеді. Жұмысшылар қойылым жүретін негізгі аланды манеж ортасына орнатып үлгерген. 140 тонна су құйылған бұл су хауызда қолтырауындар мен сойдақтысылар, итбалықтар өнер көрсететін болады. Жаңа бағдарламада көз тартарлық қызықты болғандықтан оған дайындық жұмыстары да күрделі. Здесь и люди, здесь и животные. Бұл жерде адамдар мен жануарлар қатар өнер көрсетеді. Хауыздағы су тазартылып отырады, жылытылады. Бұл жұмыстарға орта есеппен 5 тәулік уақыт жұмсалады. Бағдарламаның ерекшелігіне сай, ортада су бұрқақ пен төбеде су құбырлары орнатылған. Ғимарат күмбезінен төменге су төгілетін болады. Бұл өте керемет көрініс болмақ. Цирк құрамындағы әртістер мен жануарлар Қарағандыға Мәскеу қаласынан ат артып келген көрінеді. Алыс жол болса да, олардың біздің аймаққа сапары сәтті өткен. Бағдарлама ұйымдастырушының сөзіне сүйенсек, қонақтарды сарырқа жері қытымыр аязымен қарсы алған. Алайда мәскеулік қонақтар ауа райының бұл мінезіне бойларын үйретіп те үлгеріпті. Ну вот мы приехали в Караганду. Біз Қарағанды қаласына жаңа келіп жатырмыз. Бір күннің ішінде ортаға су алабын орнаттық. Сапарымыз сәтті өтті. Біздің шығармашылық ұжым үлкен. Әртістер мен жұмысшыларды қосқанда 40 адам. Сонымен қатар 35 хайуан бар. Сарыарқаның қатал мінезіне де үйреніп қалдық. Судағы цирктің ерекшелігі бір-бірімен байланысқан сюжет желісі ортада орналасқан жасанды теңізде сахналанады. Бұдан бөлек су хауызында 15 метрлік су бұрқағы бар. Бұның бәрі лазерлі жарықпен үйлесім тауып, тылсым әрі қиялғажайып ертегі әлеміне жетелейді. Қойылым барысында су перілері мен амфибия адамдар әуе мен теңізде мұмбұратыла екендік танытса, сойдақтысылар мен итбалықтар көптің көңілін көтереді. Бұдан бөлек циркке келгендер адам мен қолтырауының күресін тамашалай алады. Шимпанзелер, тотықұстар, жайра, тағы басқа тропикалық хайуандардың өнері осы жерде. Многообразные животные у нас. Бізде хайуандардың түрі көп. Негізгілері су жануарлары мен қосмекенділер. Сонымен қатар шимпанзелер бар. Мынау солардың ең кішісі, аты Лола, 3,5 жаста. Жас кезінде хайуанаттар бағынан алып жаттықтырған болатынбыз. Өте талантты шимпанзе. Бағдарламаның басты жұлдыздары ресейлік Минута Славы жобасының ақтық мәресіне қатысушылар. Жоба аясында танымалдылыққа ие болған қос алып, 110 кг ағаш бөренелерді құдды бір таяқшадай шыр айналдырып, алып күшті көрсетеді. Анығы бір, бұл қызықты мың рет естігенше бір рет көрген артық. Өнер майталмандарының жаңа бағдарламасы ақпан айының 8-ші жұлдызынан бастап, наурыздың 2-сіне шекті жалғасады. Осы аралықта цирк ұжымы қарағандылықтардың тартысқа толы тамаша қойылымды тамашалауда белсенділік танытады деп сенеді. Алмас Мұсабеков, Ғабиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Хергюль, сауда белгілермен. Galaxy Group компаниясы Қазақстан Республикасында 18 жылдан бері есік терезелерге арналған пластик және алюминді профильдерді өндірушілердің негізін қалаушы болып саналады. Және сіздердің назарларыңызға Қазақстан Алюгал фирмасының эксклюзивті өнімін сынамыз. Алюгал жоғары сапалы алуан түрлі алюминий профильдерін өндіреді. Кез келген қиындықтар тапсырыстарды қабылдайды. Самалдықтар, есіктер, терезелер, кеңсе ара қабырғалары және кіретін топта Алюгал алюминий профильдері бұл заманауи, төзімді, абыройлы болып келеді. Кез келген түсті таңдап береміз. Оңай жиналып, қолданылуы еш қиындықсыз. Үйткен Алюгал фирмасының өнімдері біздің ауырайымызға бейімделген. Алюминий профильдері бұл Алюгал. Бүгінгі айтарымыз осы. Егерде қызықты жаңалықтарыңыз бен бөліскіңіз келсе, біздің редакциямыздың нөмірі 42 06 49 екенін ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Аман сау болыңыздар.